көп көтере алмай жүрген қыздар, аз көтере алмаса да көтере алмай жүрген қыздар дәрігерге келгенде көп нәрсені айта алмайды. Самое главное, ең бірінші жыныстық қатынастарын айта алмайды. Соның кейін қай кезде жыныстық қатынаста болу керек, қай кезде болмау керек, соны айта алмайды. Соның кейін менструацияларын ұялама, қалай келеді, ауырып келеме, ауыртып келеме, соны бәрін көп нәрселерді жасырып айта алмайды. Вообще дәрігердің алдына барғанда сен көтере алмай жүрсің бе? Значит, бәрін айтуың керек, өміріңнің бәрін айтып беруің керек. Тыңдайтын құлақ болса, конечно. А маған келгенде одар соны бәрін айтқызам мен одарға. Ақырындап отырып, емдеп отырып, бәрін сұрап, бәрін айтқызып, содарға бәрін түсіндірем. Соны бәрін түсініп, білгесен, сонан кейін сен басқа да өмір басталады одарда. Ол сондай нәрселерді, сонан кейін көп айта алмайды, инфекция бар екен жасырады. Инфекцияны айта алмайды. Трубаның жабылатын себебі, жолдасының несінің азаятын себебі, рухтардың қозғалысының қисаюы бәрі инфекцияға да байланысты. Соны көбі жасырады, инфекцияны айта алмайды. Если жолдастардың недері, морфологиядары низкий болып тұрса, спермоградтар, мен сразу айтам, инфекцияға тапсырсын деймін. Ол тапсырғысын, одан 2-3 инфекция шықса, сразу қыздарға да тапсырыңдар. Қандай инфекциядан емделдіңдер, неге айтпайсыңдар деймін. Соны көбі жасырады. Ол дұрыс емес. Оны жасыру деген дұрыс емес. Ол 10 күнге біз назначение беремен. 10 күн істейді, сонан кейін сол инфекция болмайды одарда. Тағы да титрдан шығып жатса, тағы да соны 10 күн қайталауына болады. Ол 10 күн лечениеден кейін кетіп қалады көп инфекция. Соның бәрін айта алмайды қыздар.